Сәлем, әлем, қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай Қайтпас мөлтек ауданынан тамаша бір деңгейлі өте үлкен үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Мына жерде осындай санузел бөлек бөлек мінекей, мынау душевой, жуынатын, мынау санузел. Өте тамаша, ерекше стильді. Мына кірген кезде мынандай тамаша прихожая. Ал былай кірсек, мына жерде кухня. Қазір кіреміз. Кухнядан мынау тамаша холл бөлмесі, өте кең, кең бөлмелерінің бәрі. Мынау зал бөлмесі. Мінекей, тамаша, не деген өте үлкен қонақ күтетін зал бөлмесі. Залда, мінекей, 30 стульясымен осындай дайын обставленный зал. Тамаша ремонт, жарасымды. Мінекей, осындай. Ал мынау холл бөлмесі, ТВ зона, мінекей, уголок, бәрі тоже өте жарасып тұр. Ар жағында кухня. Ал мына жерде біреу, екеу, үшеу, төрт бірдей жатын бөлме. Қазір шетінен бәрін көретін боламыз. Мінекей, мынау бірінші жатын бөлмесі. Мына жерде екінші жатын бөлмесі. Мынау үшінші жатын бөлмесі, қыздарға арналған. Ал мынау төртінші жатын бөлмесі. Мінекей, осындай тамаша Қайтпас мөлтек ауданынан 240 шаршы метрді құрайтын өте үлкен үйдің ішін обзор жасап біттік. Әнекей, әрбір қазағыма осындай үйлер бұйырсын. Ұнап жатса, лайк басып, подписаться етіп, осындай үйлерді қарап, бақылап, ниет етіп отырыңыздар. Баршаңызға осындай үйлер жұғысты болсын.